Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина. Сенат спикері Мәулен Әшімбаев, Сауд Арабиясы корольдігі консультативті кеңесінің төрағасы Абдалла бен Мухаммед бен Ибрахим Аляши шейхпен кездесті. Палата спикері Сауд Арабиясы Қазақстан үшін маңызды сауда экономикалық серіктес екенін, ал екі ел халқын ортақ дін мен рухани құндылықтар байланыстыратынын айтты. Кездесуде тараптар екі мемлекеттің өкілді органдар арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі екенін білдірді. Сонымен қатар жиында келесі жылы елордада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезіне дайындық барысы да сөз болды. Сенат парламента Казахстана. Қазақстан парламенті Сенаты Сауд Арабиясы корольдігі консультативті кеңесімен жан-жақты ынтымақтастықты дамытуға мүдделі. Бұл ретте қос мемлекет арасындағы достық топтарының маңызы зор. Біз Сауд Арабиясының экономиканы әртараптандыру және жаңғырту бағдарламасын зерделеуге мүдделіміз байланысты нығайту үшін тұрақты консультациялар жүйесін жасауды ұсынамын. Оны салалық комитеттер арасында ұйымдастырып, сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық бағыттарда іске асыруға болады. Елде көктемге қарай ет қымбаттау мүмкін, ал әлеуметтік нан бағасының өсуіне жол берілмейді. Құс жұмыртқасын қымбаттатпау үшін Ауыл шаруашылығы министрлігі облыс әкімдіктерімен бірлесе тиісті шараларды ойластырып жатыр. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жөніндегі ұлттық жобаны таныстыру кезінде мәлімдеді. Толығырақ тілші материалында. Елімізде өндірілетін ет көлемі ішкі нарықты қамтуға жетеді. Ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша, отандық мал шаруашылығы ірі қара етіне деген сұраныстың 98%-ын қамтып отыр. Ал ішкі нарықтағы қой етіне сұраныстың 100%-ы қамтылған. Сол себепті етті сырттан импорттаудың еш қажеті болмайды. Десе де, биылғы қуаңшылыққа байланысты жем-шөп бағасы өскендіктен ет бағасын ұстап тұру қиынға соқпақ. Еттің бағасы өсуі ықтимал. Өсуі ықтимал, себебі мынау ет өндіруші өндіріп отқан қожалықтар, шаруа қожалықтарында да өзінің шығындарын бәрінде де өтеу керек. Сол себептен енді еттің бағасы өседі деп жоспарлап отырық, енді қатты өсу болмайтын шығар енді. Былтырдан бері жұмыртқа өндірушілерге бөлінетін субсидия екі есеге кеміген. Жем бағасы арзанға түспейтіні белгілі. Өнім бағасының 70%-ы жем құнынан құралатын ескерсек, жұмыртқаның бұдан әрі қымбаттай беруі ғажап емес. Ал өзіндік құны артатын өнімді бұрынғы бағада сату кәсіпкерлер үшін тағы тиімсіз. Қазір енді мынау жұмыртқаның құс етінің бағасы өсуімен байланысты біз апта сайын цифрлық өкіметтің алаңында әкімшіліктердің бәрімен кездесіп осы проблеманың шешуімізді етіп жатырмыз. Біраз шаралар дайындалып жатыр, ол шаралар жақын арада айтылатын болады. Өзекті мәселенің тағы бірі нан бағасына қатысты. Оның қымбаттауына байланысты көптің көңілінде нан бағасы өсе ме деген күдік ұялаған. Министр бұл ретте елімізде жеткілікті ұн қоры жасақталғанын айтып, әлеуметтік нанның бағасы өспейтін жеткізді. Сондай ақ, Ресейден заңсыз тасымалданатын бидайдың жолы кесілетіні мәлім болды. Ведомствоның хабарлауы бойынша тамыз айында 100 мың тонна, ал қыркүйекте 90 мың тоннасы астыртын түрде әкелінген екен. Бұл деректер Батыс Қазақстан, Павлодар мен Шығыс Қазақстанда тіркелген. Енді мұндайға жол бермес үшін министрлік көршілес елмен келісім жасаған. Осы жақында келіс сөздер өткізіп, келісім шарт жасап, жаңағы хаттама жасап, осы арнай бидеге байланысты болған фактілер болса, болашақта сол кәсіпкер бұл сертификат ала алмайды. Не біз жағын біз бермейміз, ондай заңбұзушылыққа барса, не болмаса Ресей Федерациясында бермейді арнайы қызмет біздің мына әріптестеріміз Россельхознадзор. Сондықтан біздер екі жақтан да осы мәселені қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Ішкі нарықты негізгі өнімдермен қамту агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жөніндегі ұлттық жобаның басты мақсаттарының бірі. Сонымен бірге экспорт көлемін екі есеге арттыру межеленсе, ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігін 2,5 есеге ұлғайту көзделген. Алдағы жылдары 100 мың ауыл тұрғыны тұрақты жұмыспен қамтылады. Тағы 400 мыңы маусымдық еңбекке араластырылмақ. Ұлттық жобаны таныстырған ауыл шаруашылығы министрі ауылдағы 1 миллион халықтың табысы өседі дейді. Бұған жетері экологиялық жүйе мен инвестициялық жобалар сеп болмақ. Бақтоптаева, хабар 24.
Шығыстағы Зайсан ауданында көмір тапшы. Баға да десіпермей барады. Бір тоннасы бейл 22 мың тенгеге жетті. Көмірі бұл өңірдің өзінде өндірілсе де, тұрғындардың қолы жетпей отыр. Аудандағы осы салаға жауапты атқа мінерлер қыстық отынның неліктен тапшы екеніне мардымды жауап бере алмады. Сондай-ақ газ тарту жұмысының үшінші кезеңі де тоқтап тұр. Тақырыпта осы өңірдегі тілшіміз Олжас Керейхан жалғастырсын. Қоқым араласқан сапасыз көмір екен басқа тұрғындарды арастап отыр. Бұл Зайсанның өзінен Сайхан тауынан өндірілген бестік деп аталатын түрі. Бірақ қазір оның өзі қат, бағасы да ұшып тұр. Міне мынау бүгін түсірген көмір, кейпінде топырақ қылайсын. Жаңа көршілер жолап жатыр міне. Жол жоқ. Көмір қымбат болса да сапасы жақсы болса да халық алады оны. Мына сапасы жоқ. 22 мың теңге бір тоннасы. Алдық, міне жартысы топырақ, жанбайды. Жаңа көмір деп берген. Зайсан қаласының бүгінде 85% орталық газға қосылған тек шеткі шағын аудандардағы жеке үйлермен бірнеше әлеуметтік нысан ғана көмір жағады. Газ жартатын шұңқырды қазып, осы жігіттер үйден шайды шықпетті айтты. Ой, мына шұңқырға 5000 теңгеден алып жатырмыз, бір шұңқыр сендерге газ болады деді. Ол шұңқыр міне күлгеннен көрініп қалды, міне қыста келді. Қыс келсе де Зайсандағы көмір сататын қоймада қара қылып тұр. Аудан бойынша қыстық отынды өндіріп және сататын бірнеше компания бар. Биыл сол тасымалмен айналысатын монополист бағаны көтеріп жіберген. Биыл оны бағаны экономистер нелер есептеп отырып, басшылар есептеп отырып 13 мыңға қойды карьердің басынан алуға. Енді оны жеке тұлғалар, кәсіпкерлер сатып алады да, тұрғындарға сатады. Олар қаншадан сатып жатқанын біз білмейміз. Білуге тырыстық. Жүк көлігімен тасымалдайтындар тоннасын 22 мың теңгеден сатып жүр. Тоннасы қаншада? 22 мың дейді. Бір мөлшер қанша? Бір мөлшер 2 мың теңге. Аудандағы коммуналдық салаға жауапты қызметкерлер көмір тапшылығын монополистер арасындағы өзара тартыспен байланыстырады. Қазіргі таңда сол мекеменің құрылтайшыларының арасында бірнеше сот рәсімдері болған, дау-дамайлары болған, сол себепте біраз жұмыстары ақсаған. Зайсан ауданы бойынша 28 мың теңгеден деген ондай баға жоқ, ол жалған ақпарат. Жалпы бір қыста Зайсан ауданы 40 мың тоннаға жоқ көмір жағады. 10 жыл бұрын өңірге орталық газ құбыры тартылған, қазір 80% газға қосылған. Алайда газдандырудың үшінші кезеңі тоқтап тұр. Бүгінде аудан орталығында 185 үй мен тағы 8 ауыл газсыз отыр. Ауданды толық газға қосу үшін 1 миллиард 845 миллион теңге керек. Бұл қаржы қашан және қандай бюджет көзінен бөлінетіні әзірге белгісіз. Ал осы маусымдағы көмір тапшылығы да қашан жойылатыны да ешкім нақты айта алмайды. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Жігер Бабахан, Хабар 24. 2050 жылға қарай еліміздегі көмір кеніштері бейтарап технологияларға көшу керек. Сондықтан өндіріс ошақтары өнім шығару технологиясын өзгерту қажет. Бұл мақсатқа жету үшін екібастұз көмір бассейні мен өзге аудандардағы кеніштерде бірнеше жыл бойы зерттеу жұмыстары жүргізілді. Ғалымдар аймақтағы кен орындарында газ шығаруға болады деген байламға келген. Көмір химиясы және технологиялары институты мамандарының айтуынша, газ көмірді жақпай ағалынады, яғни жаңа әдіс қолданылма. Алдағы уақытта кеніштерді өндірістік сынақ жүргізіліп, технологиялық желі іске қосылады. Бұл ауқымда зерттеу жұмыстарының кезекті кезеңі болмақ. Ал осындай технологиямен алынған газды электр энергиясына да айналдыруға болады. Баянауыл ауданындағы көмір кеніштеріндегі қара отыннан ауа мен суды тазартуға қажет заттарды өндіруге мүмкіндік бар. Бұл жұмыстар жергілікті билік пен кен орындар арасындағы жасалған меморандум шеңберінде атқарылады. Бұл бағытта ғалымдармен де ынтымақтастық орнатылған. Қазір әлемдік практикада осы көмірден 300 түрлі нәрселер алады. Ол мысалы газ болсын, газдан өндірілетін жәнде отын өндіру заттары болатын болсын да, метанол дейді, бензин дейді. Ал енді Қазақстанда мысалы мұнай өндіру саласы кеңінен дамыған ғой енді. Ал енді көмірден мысалы отыннан басқа материалдар алуға болады. Қазір бүкіл жаһандық әлемде парниктік газдардың көбеюіне климаттың өзгеруі байқалды. Сондықтан осы көміртегі бейтараптығын қамтамасыз етуіміз керек. Көмір кенішінде зерттеу жұмыстары жүргізілді. Біздің өнімнен газ, бу немесе сұйықтықтарды тазартатын химиялық зат сорбент шығаруға болады. Бұл өнім медицина мен тұрмыстық салада жоғары сұранысқа ие. Кешенді жұмыстар аяқталған соң технологияларымызды да өзгертеміз.
Елордада 600-ден астам бағдар шам бар. Оның жартысына жуығы ақылды жүйемен жабдықталған. Жол-көл қозғалысына бейімделгіш құрылғылар қаладағы кептелістің алдын алуға арналған. Бірақ бұдан шаһардағы көлік нөпірі азайды ма? Жоғары технология өнімі жаяу жүргіншілердің жүріп тұруына кедергі келтіріп жатқан жоқ па? Тілшіміз Мирлан Алтынбек біліп көрді. Бас шаһардағы ақылды бағдаршамдар кептелісті оңтайландыру мақсатында көбіне көлік жүргізушілеріне басымдық беретіні белгілі. Бірақ темір тұлпар иелеріне ұзақ жанған жасыл түс жаяу жүргіншілерді кідіртіп, олардың жолдан өтуіне кедергі келтіріп жатқанға ұқсайды. Мәселен, Достық көшесіндегі бұл бағдаршамның жаяу жүргіншілерге арналған жасыл түсі ұзақ жанып болмайды. Әсіресе таңғы уақытта ойдай уақытымызды алады, дейді жұмысына асыққандар. Осыған байланысты жасыл түстің жанған күтпей-ақ көлік нөпірі азайған кезде жүгіріп өтетіндер көбейген. Ал мұның арты оқыс оқиғаға алып келуі мүмкін. Осы көшеден жиі өтетін жаяу жүргіншілер не дейді? Алдыңғы жолы 5 минут бойы жасыл жанбай тұрды. Содан кейін машина азайған кезде жүгіріп өттім. Көлік көптіктен деп ойлаймын. Өйткені осы жерде пробки көп болады дейді. Сондықтан жасыл түс көп жанбайды деп ойлаймын. Ұзақ күткен бір где-то 4 минут болған шығар. 4 минут күттіңіз? Реально 4 минут пытасикат етті мен үшін. Бағдаршамды күтпей жүгіріп өткен кезіңіз болды ма? Болды. Мұндай жағдай басқа көшелерде де байқалады. Қабанбай батыр және Тұран даңғылдарын тұрақ өткен жаяу жүргіншілер де жүргізушілер де көп. На республике в основном Мангли Ель, Тұран, Қабанбай, вот эти улицы, час пик, не час пик, всегда забиты. Елордадағы көлік компаниясының бағдарды жоспарлау және жүру кестесін құру менеджері Альмира Ажғалиева ақылды бағдаршамдар болмаса, қарбала сәтте одан бетер кептеліс болар еді, дейді. Кей кездерде жаяу жүргіншілер бағдаршамда жасыл түсті тосып тұрған кезде ұзақ уақыт тосып қалу жағдайлары кездесіп тұрады. Бұл жаңағы біздің айтып кеткен интеллектуалды көлік жүйесінің көлік құралдарына басымдық беру жағдайларына байланысты болады. Кейбір көше қиылыстарында бағдаршамның солға бұрылуға берілетін уақыты тым қысқа, дейді жүргізушілер. Мұны көлік компаниясындағылар былай түсіндірді. Делается либо больше зеленых, либо меньше. Бағдаршамның жасыл түсі кейбір көше қиылыстарында ұзақ немесе қысқа уақыт жанады. Бұл жүйе жолдағы көлік саны мен олардың жылдамдығын ескеріп жасалған. Мәселен, белгілі бір көшеде асығып бара жатқан жедел жәрдем көлігінің немесе өрт сөндіру техникасының бағытын ескереміз. 4 реанимобильді осы жүйеге қостық. Келер жылы тағы 8 қосылады. Арнайы трекер арқылы олардың жүретін көшелерін алдын ала анықтап, бағдаршамның жасыл түсін әдеттегіден ұзақ жағамыз. Осы арқылы жол уақыты 30% қысқарды. Көлік апаты да азайды. Еске сала кеткен жөн, қалада ақылды бағдаршамдар 2014 жылы пайда болды. Алғашында 42 құрылғы қондырылды. Қазіргі таңда апта сайын 1-2 бағдаршамнан орнатылады. Ақылды бағдаршамдан септігімен біздің жалпы жол көлік оқиғасы 51.2%-ға төмендеген. Оның ішінде қаза тапқандар саны 54%-ға төмендеп, жақсы көрсеткіштер көрсетіп отыр. Сонымен қатар мына жаяу жүргіншілердің жол ережесін өрескел бұзулары қазіргі таңда солардың қатысуымен болған жол көлік оқиғаларды қазіргі таңда 42%-ға сол жылдармен салыстырғанда 42%-ға төмендеп отыр. 2024 жылға дейін тағы 250-ден астам бағдаршам қондыру көзделген. Мирлан Алтынбек, Аят Дүйсенбаев, Наурыз Базаров, Болат Абдуллин, Хабар 24, Елорда. Петропавлда той тыйылмай тұр. Өткен демалыс күндері қалада баланың бір жасқа толуына орай ұйымдастырылған кеш тоқтатылды. Тексеріс тобы карантиндік шектеулерге қарамастан жұмыс істеген тағы бір мейрамхана мен караокені анықтады. Қызыл аймақтағы өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты емес. Соңғы тәулікте 132 адам ауырып қалған. Осыған байланысты бас санитар дәрігер той думан ұйымдастырып бас беруге тыйым салды. Түнгі клуб секілді көңіл көтеру орындарына да шектеу қойылған. Десек те, тәртіпке бағынбайтындар тыйылар емес. Будут привлечены к ответственности. Мерекелік шараны ұйымдастырғандар да жауапқа тартылады. Баланың бір жасқа толуын тойлаған адамға 87 мың теңге айыппұл салынды. Ал мейрамхана иелері 583 мың теңге төлейді.
Шетел жаңалықтармен жалғастырайық. Еуроодақ жыл басынан бері коронавирусқа қарсы екпенің 1 миллиардтан аса дозасын экспорттаған. Препарат әлемнің 150-ден аса мемлекетіне жеткізіпті. Бұл туралы Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Ляйен хабарлады. Саясаткердің айтуынша, одақтың өзінде ересек тұрғындардың 75%-ден астамы екпенің 2 дозасында салдырыпты. Жақсы нәтиже көрсетіп отырған елдердің қатарында Испания, Португалия, Франция мен Дания бар. Ал вакциналау науқаны Румыния мен Болгарияда баяу жүріп жатыр. The European Union has exported so far. Еуроодақта өндірілген әрбір екінші вакцина шетелге жеткізілді. Осылайша біз коронавирусқа қарсы екпенің ірі экспорттаушысы болып отырмыз. Сөйтіп келесі жылы әлемде вакцина алғандар санын 70%-ке жеткізуге ниеттіміз. Алдағы уақытта табысы төмен елдерге препараттың тағы 500 миллион дозасын экспорттаймыз. Бізге жұмыла әрекет ету керек. Бұл коронавирус пандемиясын еңсерудің жалғыз ғана жолы. Вьетнамда су тасқыны мен лай көшкіні салдарынан 3 адам қайтыс болып, тағы 3-еуі іс-түссіз жоғалып кетті. Елдің солтүстігі мен орталығында нөсердің толастамай тұрғанына біраз болды. Соның салдарынан жолдар жабылған, мектептер уақытша жұмыс істемей тұр. Мамандар жауын жақын арада тоқтамайды дейді. Сондықтан лай көшкіні жүру қаупы сақталатынын ескертіп отыр. Осы тасқын су оңтүстік шығыс Азиядағы тағы бір мемлекет Таиланд халқында әбігерге салуда. Табиғат апатынан 300 мыңнан аса үй шаруашылығы зардап шеккен. Кей өңірдегі су деңгейі белден келеді. Ал метеорологтар алдағы 10 күн ішінде жаңбырдың тоқтауы екіталай дейді. Словакияда футбол матчы кезінде жанкүйерлер жаппай төбелес ұйымдастырды. Оқиға жергілікті клубтардың кездесуі кезінде болған. Ойынның 15-ші минутында екі команданың жанкүйерлері алаңға жүгіріп шығып, бір-бірімен төбелескен. Матч тоқтатылып, полицейлердің көмегі қажет болған. Оқиға салдарынан бір адам жарақат алды. Бас төреші ойын ары жары қарай жалғаспайтынын жария етті. Енді осы мәселеге қатысты арнайы жиналыс өтеді. Ливия жағалауында мигранттар мінген кеме суға кетіп, 80 адам құтқарылды. Олардың арасында балалар мен әйелдер де бар. Жалпы Ливия жерорта теңізі арқылы Еуропаға бет алған босқындар үшін транзиттік мемлекет саналады. Былтыры жергілікті жағалау қызметі 12 мыңға жуық адамды құтқарған, ал 300-ден астам мигрант көздеген жеріне жете алмай көз жұмған. Қазір мұндағы орталықтарда 600 мыңға жуық босқын бар. Олардың лагерде адам төзгісіз жағдайда өмір сүріп жатқаны жиі хабарланады. Халықаралық ұйым өкілдерінің хабарлауынша, кейінгі уақытта мекеме қызметкерлерінің мигранттарға зорлық-зомбылық көрсету оқиғалары көбейген. Ел жаңалықтарына оралайық. Маңғыстау облысында заңсыз еңбек еткен 62 шетел азаматы ел аумағынан шығарылды. Өңірде нелегал кордон жедел алдын алу шарасы өтті. Оның аясында 772 өзге мемлекеттің азаматы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оларды шағын және орта кәсіпкерлік нысанға жұмысқа алған 300-ге тарта тұрғынға айыппұл салынды. Қазақстаннан қуылса да, осы аймақта бой тасалап жүрген 15 күдікті ұсталды. Сондай-ақ мемлекет шекарасы заңсыз кесіп өткен екі адамға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Көбінесе тыйымды елдері Өзбекстан Республикасының азаматтары. 14-ті алыс шетел азаматтары көші-қонде ұйымдасқан қылмыс бойынша бір азаматша ұсталды. Қазіргі уақытта тергеу істері жүргізіліп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында белгісіз аурудан мал жаппай қырылып жатыр. Міне қиналып жатыр, тағы бір бұзау. Уже менің 6-шы бұзауым. Қаспен көзінің арасында ісік кетті. Жан қиналып жатыр. Обал, обал. Ауру
Қауіптен деттің таралғанына бірнеше ай болған. Уәлихан фауданына қарасты Мұртық ауылы тұрғындарының айтуынша, елді мекенде бүгінгі күнгі дейін 20-дан астам мал өлген. Әсіресе бұзаулар мен тайыншалар құлап жатыр. Халық ветеринарлар уақытылы келмеді деп ашынып отыр. Тек жақында ғана бұл өлекселерден патологиялық сынама алынып арнайы зертханаға жіберілді. Оның қорытындысы жақын күндері дайын болады. Ал бұл ретте өтемақы төлене ме, жоқ па, бұл әзірге белгісіз болып отыр. Түркістан облысында құрбысын алдаған алаяға ел ұсталды. Жәбірленушінің айтуынша, олы жаңадан салынып жатқан үйлердің бірінен пәтер алып беруге уәде еткен. Әбден сеніміне кіріп, 3 миллион теңгесін қағып алыпты. Есесіне уақытша жалданған пәтердің кілтін беріп кеткен. Арада біраз уақыт өткенде үйдің шын қожайыны келіп пәтер ақы сұраған. Жәбірленуші әйел сол кезде ғана өзінің алданғанын біліпті. Бұл іс қылмыстық кодекстің 190-шы бабы бойынша тіркеуге алынды. Полицейлер күдіктіні ұстап, бөлімшеге жеткізді. Аталған жайтқа байланысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Облысымызда алаяқтық қылмысы былтыр жылға қарағанда 43.8%-ға 780-ден 1122-ге өсіп отыр. Жүргізілген аналитикалық талдау жұмыстары облыс аумағында орын алған алаяқтық қылмыстардың жылдан жылға тек өсіп отырғанын көрсетіп отыр. Басым бөлігі ақшаны және де мүлікті қайтарымсыз мақсатында қарызға алу, жұмысқа тұрғызу уәдесімен жалған құжаттар жасау арқылы сауда орындарында жүзеге асырылды. Маңғыстаулық теңіз шекарашылары Каспийде балықты заңсыз аулаған 40-тан астам адамды қолға түсірді. Ұсталғандардың барлығы жергілікті тұрғындар. Айта кетейік, қазір ресейлік шекарашылармен бірлескен рейд жүргізіп жатыр. Оның аясында ұзындығы 60 шақырымнан асатын ау торлар тәркіленді. Бұдан бөлек нарықтағы бағасы 172 миллион теңге болатын. 20-ға тарта бекіре мен 3000 өзге де балық түрлері қайтадан теңізге жіберілді. Задержаны нарушители государственной границы 2. Бірлескен рейттік шаралары кезінде мемлекет шекарасын кесіп өткен 2 адам ұсталды. Сондай-ақ шекара режимін бұзған 112 азамат енді заң алдында жауап береді. 8 қайық тәркіленді. Бас аяғы 2 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынды. Павлодар облысы Ақтоғай ауданында жергілікті шаруалардың бірі биыл жиналған картоп пен сәбізді ауыл іргесіне төгіп кеткен. Далада үйіліп жатқан өнімді көрген тұрғындар әлеуметтік желіге жариялады. Бұл жағдай көпшіліктің ашуын туғызды. Тілшілеріміз мәселенің мән жайын білді. Шаруашылық иелері картоп пен сәбіздің далаға тасталғанын растап отыр. Айтуларынша, өнімдер ұзаққа сақтауға жарамайды. Дегенмен ауылдықтар теріп алса тұтынуға болады дейді. Бұл жыл сайын қайталанатын жағдай екен. Дүкен сөресінен шығаруға және сақтауға келмейтін көкөністер арнайы жерге төгіледі. Ал жергілікті тұрғындар керегінше алып жүрген көрінеді. Бұл көкөністі сауда желілері алмайды, сондықтан тұрғындар алсын деп оны арнайы орынға үйіп қойдық. Картопты тұтынуға болады, бірақ келесі жылға дейін сақталмайды. Тұқым ретінде пайдалана алмаймыз. Мұқағали жұртшылықпен қайта қауышты. Белгілі режиссер Болат Қалымбетовтың «Мұқағали» атты фильмі жарыққа шықты. Елордада тұсау кесілген кино туынды қазанның 21-інде ұлттық прокатқа шығады. Қазақтың ағиық ақынының 90 жылдығына орай түсірілген фильм ақын өмірінің соңғы жылдарын баяндайды. Сюжет Өскемен, Алматы, Санкт-Петербург, сондай-ақ Алматы облысында өрбиді. Ал басты кейіпкер Мұқағали Мақатаевтың рөлін жас актер Абылай Жамбалаев ойнап шықты. Сондай
сондай-ақ кинода Нұрғиса Тілендиев, Бауыржан Момышұлы, Фариза Оңғарсынова сынды заңғар тұлғалардың да бейнесі сондалған. Фильмнің режиссері Мұзбалақ ақын бейнесін үлкен экранға шығару үшін 15 жылдан асам уақыт еңбектенгенін айтады. Әбден піскенінге еңгана мен ойымды, сөненге ойым барып, жаңағы Жүсіпбек Қорғасбек деген жазушы, өзім досым, белгілі жазушы сол кісіге барып, өтініш жасап, сол кісімен бәріміз сол қолға алдық. Бұл фильмде жалғыз Мұқағали емес, атаңызға айналған біздің үлкен ағаларымыз, апайларымыз, мұнда Фариза апайым бейнесі бар, Нұрғиса Тілендиев, Бауыржан Момышұлы атамыз, сондықтан бұнда деген кәдігіндей үлкен-үлкен тұлғалар. Ал оны екранға алып келу оңай емес ол. Мен Мұқағали танушылармен, Мұқағалиды көзін көргендермен сондай бір сұхбаттасып, жан жақты қарады екен. Тек қана осы архив кітаптарға да қарамай, осы адамдармен, достармен, көрген адамдармен, танушылармен ақылдаса отырып, сол кісінің барынша ішкі дүниесін білуге және образын шығаруға тырыстық. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше, аман сау болыңыздар.